Ұлттық банк теңгені қолдауды жалғастырып жатыр. Біздің валюта еркін айналымға өткелі бері интервенция көлемі 832,2 миллион долларға жеткен. Кешегінің өзінде қор биржасында 137,5 миллион доллар саудаланған. Сондай Ұлттық банк тамыз айындағы валюта нарығындағы сауда саттық туралы мәліметті жариялады. Қазақстан бойынша 1,548,3 миллион доллар сатылған. Ал 997,8 миллион доллар сатып алынған. Алып сатудың 60%-ға жуығы Алматының үлесінде, одан кейін орында Астана қаласы мен оңтүстік Қазақстан облысы тұр.